начинаем онлайн-пресс-конференцию службы центральных коммуникаций при президенте Республики Казахстан. О прогнозе погоды на ближайшие выходные и предстоящий месяц расскажет директор РГП «Казгидромет» Алимбаева Данара Кизатовна. Данара Кизатовна, пожалуйста, вам слово. Спасибо за предоставленное слово. Сәлеметсіңдер ме, құрметті журналистер, құрметті қауым. Тамыз жаздың соңғы айы. Тамыз айында күннің ұзақтығы солтүстік облыстарында 2 сағатқа, оңтүстік облыстарда 1 сағат 20 минутқа қысқарады. Сондықтан ауаның орташа айлық температурасы тамыз айында шілде айынан 2-2,5 градусқа, ал оңтүстік облыстарда 1 градусқа төмен болады. Казахстан солтүстігінде ауа орташа айлық температурасы 16-20 градус оңтүстік қарай жоғарылай отырып, қиыр оңтүстікке 27-29 градусқа жетеді. Тау бөктерлі аудандарында ауаның температурасы 24 градусқа, теңіз деңгейінен 450 метр биікті, 7 градусқа 3 километр биікте дейін төмендейді. Консультативтік болжамға сәйкес жаздың соңғы айы климаттық норма шамасында болады деп күтілуде. Тамыз айында ауаның орташа айлық температурасы Қазақстан территориясының басым бөлігінде норма шамасында болады деп күтілуде. Солтүстік жартысында норма 17-22 градус. 15-16 градус шығыс аймақтардың тау бөктерлі аудандарда 23-27 градус батыс және оңтүстік аймақтарда құрайды. Ауа температурасы норма шамасында болатына қарамастан ауа массаларының жиі алмасуына байланысты жауын-шашынсыз ыстық күндерді мен салқын жауынды күндер қатар болады. Бұл Скандинавия аймағынан суық ауа массаларының енуіме және жер орта теңізімен Ираннан шығатын оңтүстік циклондармен байланысты. Тамыз айына күтілетін жауын шашын мөлшері, тамыз айында жауын шашын мөлшері республиканың басым бөлігінде норма шамасында күтіледі. Республиканың оңтүстігінде норма 2-9 миллиметр, батыс пен орталық 11-24 миллиметр. Нормадан көп күтілуде солтүстік Қазақстанда, облысында норма 40-53 миллиметр, Қостанай облысында 17-55 миллиметр, Ақмола облысында 20-41 миллиметр, Павлодар облысында солтүстік батысында 23-40 миллиметр, Қарағанды облысында 11-17 миллиметр, батыс Қазақстанда және Ақтөбе облыстарында солтүстігінде 17-27 миллиметр, Алматы облысында таулы және тау бөктерлі аудандарында 18-90 миллиметр. Нұрсұлтан қаласында тамыз айында ауаның орташа айлық температурасы климаттың норма шамасында болады. Норма 19 градус, жауын шашын мөлшері нормадан көп күтілуде, айлық норма 29 градус. Оңтүстік Астанада, Алматы қаласында тамыз айында ауаның орташа айлық температурасы климаттық норма шамасында болады. Норма 23 градус. Жауын шашының мөлшері нормадан көп күтілуде, айлық норма 30 миллиметр. Алдағы 24-26 шілдеде демалыс күндер ауа арайы болжамына келетін болсақ, Қазақстан аумағында басым бөлігінде ауа арайын өзімен бірге ылғалды және салыстырмалы түрде салқын ауа массасының әкелетін антициклон қалыптастырған болады. Тұрақсыз ауа райы күтілуде, жаңбыр жауады, еліміздің солтүстік және шығыс өңірлерінде күн күркіреумен, дауылды желмен қатты жаңбыр күтіледі, және бұршақтың түсуі де ықтимал, тек республиканың батысында күн ашық және жауын шашыншыз күтіледі. Температура аясына келетін болсақ, ол келесінде болады. Оңтүстік шығыста 30-39 градус, Маңғыстау облысының оңтүстігінде 43 градуске дейін ыстық ауа райы сақталады. Қазақстанның шығысында 25-30 градус, оңтүстік өңірінде 33 градуске дейін барады. Республикамыздың батысы мен солтүстігінде азандығын
ыстықтың байланыс басылуына байқалады. Республиканың батысында 22-31 дейін ыстық, ал еліміздің солтүстік жартысында ауа райы салқынырақ болады. Мұнда ауа райы температурасы 20-25 градус құрайды. Алдағы күндерде елорда жаңбыр күтілуде. 24-25 шілдеде кейде күн күркірумен күші 15-20 метр секундке дейін жететін дауылды желмен қатты жаңбыр күтіледі. Бұршақтарын түсу ықтимал. Температураның түнде 16-18 градустан 12-14 градуске дейін, күндіз 22-24 градустан 20-22 градуске дейін төмендеу болжанады. Алматы қаласында найзағай мен өткінші жаңбыр жауады, және найзағай болған кезде желдің 12 метр секунду дейін күшеуі күтіледі. 26 шілдеде ауа райы жауын шашынсыз, температурадың түнде 20-22 құрайды, ал күндіз термометрдің санап бағаналары 33-35 градуске дейін жоғарылайды. Здравствуйте, уважаемые журналисты, уважаемые зрители. Август завершает сезон лета. Продолжительность дня в течение августа уменьшается в северных областях на 2 часа, в южных на 1 час 20 минут. На большей территории средняя месячная температура воздуха в августе и ниже июльской на 2-2,5 градуса, а в южных областях на 1 градус. На севере Казахстана среднемесячная температура воздуха составляет 16-20 градусов, повышается к югу до 27-29 градусов. В предгорных районах температура воздуха с высотой понижается от 24 градусов на высоте 450 метров над уровнем моря до 7,5 градусов на высоте 3 километра. Согласно консультативному прогнозу погоды, лето ожидается... Конец лета ожидается в пределах климатической нормы. Средняя за месяц температура воздуха в августе ожидается около нормы. На всей территории Казахстана, в северной половине республики, норма составляет 17-22 градуса. 15-16 градусов – норма для горных и предгорных территорий. 23-27 градусов – норма для запада и юга страны. Несмотря на то, что температура ожидается в пределах нормы, при этом будет происходить частая смена воздушных масс, когда жаркая и без осадков погода будет сменяться прохладными дождливыми днями, что будет связано с проникновением прохладных воздушных масс районов Скандинавии и выходом южных циклонов со Средиземного моря и Ирана. Касательно ожидающих осадков в августе месяце, количество осадка в августе месяце предполагается около нормы на большей части территории республики, при норме на юге республики 2,9 мм, на западе и в центре страны 14-24 мм. Больше нормы в Северо-Казахстанской области, при норме за месяц 40-53 мм, в Костанайской области 17-55 мм и в Акмолинской области 20-41 мм, в северо-западной части Павлодарской области 23-40 мм, в Карагандинской области 11-17 мм, в северной части Западно-Казахстанской, Актюбинской областей 17-27 мм, а также в горных и предгорных районах Алматинской области 18-90 мм. Что касается прогноза погоды в городе Нур-Султан, средняя за месяц температура воздуха ожидается в пределах климатической нормы 19 градусов. Количество осадков ожидается больше нормы, при норме за месяц 29 мм. В южной столице Алматы ожидается средняя за месяц температура до 23 градусов, что также это около нормы. Количество осадков больше нормы, при норме 30 мм. Что касается прогноза на предстоящие выходные 24-26 июля, погоду на большей части территории Казахстана будет формировать атлантический антициклон, который принесет с собой влажную и относительно прохладную воздушную массу. Ожидается неустойчивый характер погоды, пройдут дожди в северных, восточных регионах страны, ожидаются сильные дожди, которые будут сопровождаться грозами, шквалистым ветром, и не исключено выпадение града. Лишь на западе республики будет солнечно и без осадков. Что касается температурного фона, он будет распределяться следующим образом. На юге
юго-востоке сохранится жаркая погода, 33-39 градусов, на юге Мангистауской области 43 градуса. На востоке Казахстана 25-30 градусов, на юге региона до 33 градусов. На западе и севере нашей республики будет наблюдаться небольшой спад жары. На западе республики до 23-31 градуса, а в северной половине страны ожидается более прохладная погода. Здесь температура составит 20-25 градусов. В столице в предстоящие три дня ожидается дожди 24-25 июля, временами сильный дождь с грозой, шквалистым ветром до 15-20 метров в секунду и, возможно, выпадение града. Прогнозируется также понижение ночной температуры от 16-18 до 12-14 градусов и днем от 22-24 градусов до 20-22 градусов. В городе Алматы также пройдут кратковременные грозовые дожди, усиление ветра. При грозе до 12 метров в секунду ночная температура составит 20-22. А днем столбики термометров поднимется до 35 градусов.